Сәлем, достар! Неге бір айдан бері видео жоқ? Өйткені анимация жасауға еріндім. Хей. Короче, бүгінгі видеода мен сіздерге менің TikTok каналымдағы анимациялардың жиынтығын көрсететін боламын. Интро жүріп жатыр. Ух, Нұрасыл дейді, керемет. Нан бар ма? Бар, бар. Aa, Е, алмайсың ба, не? Үйде бар. Саған адам миының жартысымен ғана өмір сүре алады десем, сенесің ба? Мисыз ақ өмір сүріп жатырық қой. Lemon. Е, достар, пепси мен пицца пісірдік, нахуй. Нан қара, а так бізде KFC. Мепси, KFC, нан, пан. А так көтің ашсын. Мынау отырған шакал нан жеп қақал. Мынау отырған ит басында бит, басында кепка. Үлкенмін деп қаптаймасын, понятно, 08. Өзін өзі тану сабағында көздерімізді жұмамыз. Ашық аспан, жасыл жайлау. Жұм көзіңді! Жасыл жайлауда сен. Жұм көзіңді! Еба, қара, мынау метеорит наш. Бірінші рет көріп тұрмын метеорит наш. Сәлем, достар! Шашлик пісіріп жатырық. Шашлик пісті, сау болыңыздар. Все дойдем до клабика, потанцуем крабика. Мас боп қуам табылмасаң жанымнан. Өзім білем, саған қанша уәде берсем де, мен өзгерем оған өзім түк сенбесем де. Сендей ару таба алмайтынымды білсем де, жанымда қал, жаным. Ал ендеше, сау болыңдар.